Өліп қалса, әй, ама. Дәрі. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен Әділ және де Дамико, Экстази, Мади. Привет. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен Мади қызы. Ойбай, салам алейкум, достар, сендермен Экстази. Бүгін маған 200 кристалл салайын. Жоқ, достар, короче, бізде бүгін челлендж болады. Челлендж қандай дейсіздер ма? Бүгін біздер Грандмастердағы қызға, яғни Дамикоға челлендж береміз. Ол рейтингта килл жасау керек. Егер де ол бір килл жасаса, 200 алмаз береміз. Бізде бүгін Экстази мен Мади барынша килл бермеуге тырысатын болады, ал Дамиконың мақсаты килл жасап өзіне алмаз алу. Пожалуйста, боттар. Өте боттар. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен, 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 мен. Привет. Достар, осымен ойынға кірдік. Қазір дейтін мен өліп қаламын, мен Дамиконы қарап отыратын боламын, ал қалғандары өздері ойнайтын болады. Көреміз енді. Мади, да, өлтір мені. Ема, Мади өлтіріп тастады мені. Өлдім. Мә, Мадидан өліп қалыппын ғой. Мади, килл келді ме саған? Жетон ашылды ма? Жетон ашылды. Ема, датау жетон ашып алған ғой мені өлтіріп. Айбы. Экстази, айттым ғой саған, қалдырып өлтіреміз деп. Иә, бұл енді. Жоқ, олардың мақсаты саған килл қалдырмау, сенің мақсатың килл жасау. Ал Дамиконы қарап отырмыз. Дамикода әзірге лут бойынша XM8, UMP, бита, бронясы жоқ, шлемі жоқ, жағдайы қиын жалпы. Чуть жетпей қалды 60-қа. Опа, бізде Дамиконың бірінші киллі болуы мүмкін бе? Аха, оттяжкамен әдемі құлатты, жаман емес. Алғашқы киллі менің ойымша бар. О, пинг болып кеткен ғой. Да, битетейін деп жатқанда. Жалғастырамыз, бізде Дамикода бір киллі бар әзірге. Опа, 150 хпсын алып тастады бізде Дамиконың. Вышкада отырған. Вышкада, иә, 2 ма 3 па адам бар екен. Пожалуйста. Мади, давай сен өлтіре бер, килл қалдырма. Оларда АВМ бар. Бақ. Давай, жүгіремін мен. Бізде Экстази самоубийство жасайын деп жатыр. Не істейміз? Ой, АВМ-мен басын өріп тастаған ғой. Ей, Экстази, сенің мақсатың килл қалдырмау болды ғой, не мынау өліп. Қазір барлық киллді алып кететін болды ғой. Ой, Видео блин. қайтадан бастық. Басына бере сал. Рандом, рандом. Кот, мені алып кетші. Мади, сен жақсы көремін ғой мен, білесің ба? Эка бар ғой, өліп қалсақ. Стена қоясыңдар, көтере аласыңдар, апай, барыңдар. Стена жоқ, стена жоқ. Дамико, Дамико, көтере алшы. Ема, Дамико, көтере ал. өледі ғой. Көтер. О, қазбек. Кетеді. Боттарға басына бере салады АВМ-мен. Сол ғой, рандомчиктер ғой. Ал Дамико екінші киллін жасай ала ма? Әзірге ода 200 алмаз бар, жаман емес. Енді Экстази өліп қалдың, комментировать етіп отыр болып жатқан жағдайды. Болды, болды, братан. Мен айтсам болды. Мінекей Мадидің басына берген соққысы өте жаман. Давай, давай, давай. Әдемі, әдемі. Сенің дауысың жаман болып тұр ғой, не жерде? Жаңалар. Тоқта, атпа, атпа, атпа. Тиіспеші, түсіріп алайықшы ана. Дамико бізде басқа адамдарды іздеуге кетіпті, ал бізде Мади болса, раш етейін деп жатыр адамдарды. Екі адамды өлтірді және Және басына рандом деген мықты ғой. Мынаны да басына беріп, мынаны да басына беріп тастаған ғой. Оттяжка береді ғой мынау. О, міне 200 кристалл атып жатыр ана жақта. О, 200 емес, анда 400 кристалл бар сияқты. Өзім кристалл айналып кетпеші. 200 кристалл атып отыр. 600 кристалл жоғаны іште, ема. Мына жерде алмаздар толып тұр ғой. Дамико өліп қалды. Опа, 200 алмазы бар. Плюс 200. Қашып кет. Қашамыз. Жаман емес, жаман емес. Мына жақта. Вышкада отыр ау деймін бір адам. А, жоқ. Шыға бер, шыға бер, шыға бер. Мына ненің артына ал, вышканың артына ал. Бостан, ар жақтан атады саған. Опа, бізде тағы да аз алмаз бар. Басың өртсін, басың. Не күлесің? Апасың екен. Атпаймын вышкадағыларын. Мә, вышкада атыспайсың ба? Ей, красныйдан өліп қалма, ей, красныйдан өлесің ғой, қа. Жеке денжерде өледі. Ну, ну. Кім, мен ба? Кристалл Жоқ, жоқ, өлтіріп жоқ. қаптысы көрді. Бір екі жақтан бомбаласуда, атумен бомбаласады. Өліп қалса, әй, ама. Ананы қойып қоямын. Тұт, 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 дегенді. Дірі бір. Айттым ғой, айттым ғой. Бля, соны қойып қоямын. Достар, жалғастырамыз. Бірінші ойында өкінішке орай Дамико атысып емес, қызыл зонадан өліп қалды. Енді екінші ойында көреміз, қайтып басынан бастаймыз. Дамико осында қанша килл жасайды, сонша алмазымызды беретін боламыз. Қазіргі карта бізде Калахари. Және Дамико бізде қайда секіріп бара жатыр? Развалины деген жерге секіріп бара жатыр екен, көреміз. Развалит или не развалит? Ал, құрметті достар, давайте сау болыңдар, кеттім мен. Опа, бізде Дамикода қоржынында бір ақ килл бар екен. Және де мына жерде адам стенасын қойды. Жаман емес. Ойбай, кішкене ана машина отырып алған ғой. Қаш, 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 қаш. Қаша алмаймын мен. Қаша аласың. Өлтіреді олар мені қазір. Өлтірмейді, өлтірмейді. Екінші этажға кетіп қалсайшы. Ой, хорош, бір килл жасап кетті. Менде адам. Жаман емес, Манси, мына екінші этажға кетіп қалсайшы. Екінші этажға кетіп қал, Дамико. Ой, зайсан. Айттым ғой, екінші этажға кетіп қал деп. Машина болса барады, енді просто әділ машина жатыр. Қайдан шықтың мынау? Үлгерем ба көтер? Мынау дейтін ана жерде досын көтеруге кетіп қалған адам ғой. Ой, кетіңдерші бар сендер, мен қасында жүру керексіңдер ғой. Неге жүрмейсіңдер қасында? Істей алмады ау деп. Ей, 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 ну. Пинг болып кетті баяғы. Астында да бар адам. Давай, если Мади мен Экстази топ бір алса, Дамикоға алмаз жоқ. Ме. Ананың үстіне мінуге болады екен ғой, прикиньте, білесіңдер ма? Хорош. Сол жағыңды қара, сол жағыңды қара. Қарама, қарама, атса бер. Қазір Мади егер де топ 1 или топ 2, топ 3 алатын болса, ол Әділдің атына салып береді. Давай, Мади, тащи. Хорош болды. Хорош болды ғой. Вот Давай, чего. Ой, хорош. Көрдіңдер ғой. Қазір онда да өледі бірақ. Жоқ, жоқ, өлмейді. Болды, болды, топ 1 ғой біздікі. Экстазиге Маңғыстау ғой. Қараңдар. Бұл жерде адам алған жоқ Мади. Эх, Дамико 9 киллді көріп жылап отыр ғой, ішінен білдіртпей. Тоғай. Зоннан өлді анау Қазбек gibi. Дұрыс қой. 20 поинт бергісі келмейді ғой. О, Қадыровтың бір очкісінен бір гранит кетті. Тағы бір. Бля, ана қанша бронясы бар? Ё-моё. Қазіргі маңа. Мен Дамикоға бүйте салдым. 11 киллімді ма? Достар, осымен челлендж аяқталды. Өкінішке орай Дамико 10 килл жасай алмады, бірақ та мен екі ойындағы киллдарын есептейтін боламын. Ода общий 6 килл, да, 6 килл ғой? Иә. 6 килл және де 1200 алмаз. Енді 1200 алмазға таңдай бер, қандай подарка. Сосын бір-бір подаркадан Экстази мен Мади таңдаңдар. Көмекшілеріне де бір подарка. Не алсам болады? Мади саған ал. Сенде алок жоқ па не, Мади? Алоктың наборы. Үй, аурасың міне, қымбат заказ бермеш. Ұят жоқ дейсің, Алда, айта алда саламын. тағы да челлендждер түсіретін алмаз керек қой. Салама, ұят жоқ қойшы. Ол 400 алмаз бізде. Ал, жаңа бірінші алмазың кетті онда. 800 алмаз алып. 400. Енді бағанағы. Кетті. А, набор, а, чур. Ал, Дамир. Короче, А, саған да ма? Экстази саған тоже ма? Иә, үстін жібереді да бұл. Үстін саған общий жібермеймін ба не? А, жібере бер, жібере бер. Да, общий жіберемін екеуін ал. Қанша ол? 400 алмаз ғой. А? 400 алмаз. Все, все, жібере сал. Сен мен орнында комментария бір рандом адам алып, мен ол. Бізде енді қанша қалды? Дамико, сен 800 алмазың кетті. 1200, 800 ал. 800. 400 алмазың қалды. Ашкен қасындағы Роз. Розовый. А, міне, міне, модный ма? Ух, мынау жақсы екен да. А, күт, Мадиға, Мадиға жіберемін. А, міне, шықтым. Маки, кетеді жоқсың ба, не жібер? Енді, Дамико, 400 алмазға не саған? А, джазовый кроссовка. Джазовый кроссовка. Oh my. Джаз обувь деген ба? Оу. Мгм. Кеттік ал. Мә, мен күніне үш адамға подарка жібере аламын осы рет. Аман бол. Е, ертең жіберіп тастармын онда. Давай. Қадап кетсе. Қорықпа, қорықпа, қадамаймын, алмаз бар. Осымен видео аяқталды. Казгеймерге рахмет. Каналына тіркеліп, видеоларына лайк басамыз. Сіздермен болған Мади, Казгеймер, Дамико, Экстази. Сау болыңыздар, достар, лайк басып, комментарий жазып кетеміз. Пау, Бэтмен. Давайте.